Сәлеметсіздер ме? Мен Талдықорған қаласы авиация медициналық колледжінің емдеу ісі 311 топ студентімін. Бүгін біз қан қысымын өлшейтін боламыз. Ең алдымен келген пациентпен амандасамыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қан қысымын өлшейтін тонометрді алып, пациенттің егер ұзын жеңді киімі болса, оны шынтағынан жоғары қарай көтереміз. Манжеткамызды ашып, шынтақтан жоғары қарай кигіземіз. Қатты тартпаймыз. Екі саусақ қалатындай орын қалдырамыз. Қалдырдық. Кейін пульсына қойып аламыз. Тонометрдің тілін 0-ға дейін жеткіземіз. Ішінде ауа қалмайтындай келтірдік. Енді тілін 180 градусқа дейін көтереміз. Ақырын босатамыз. Пациентіміздің қан қысымы 110/70 қалыпты. Манжеткадан барлық ауаны шығарамыз.